Жалғастырамыз. Елімізде ескі көліктер нарығы қайта жандана бастады. Статистика комитетінің мәліметі бойынша осы жылдың алғашқы 4 айында Қазақстанда 236,9 мың жеңіл автокөлік тіркелген. Мұны өткен жылдың аталған мерзімімен салыстырғанда 6,9%-ға көп. Жалпы жеке тұлғалар 62,3 мың, ал заңды тұлғалар 2,8 мың көлікті есепке қойған. Тіркелген автокөліктердің ішінде 43 мыңнан астамы 10 жылдан астам уақыт қолданыста болған. 3,5 мыңы 7-10 жылдай жүрілген, ал 4,9 мыңы 3 жылға жуық уақыт пайдаланылған екен.